құрметті көрермен енді кезекті орталық коммуникациялар жанындағы брифингке берейік маржан рахмет жанар құрметті әріптестер орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей көрсетілімді ары қарай жалғастырамыз сонымен бүгін талқылайтын тақырып балалар жылының қорытындысы алаңымыздың құрметті қонақтарымен таныстырып өтейін бейсенбаев ғани бектайұлы қазақстан республикасының оқу ағарту вице министрі оспанова насымжан Жанбек қызы, қазақстан республикасының оқу ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің төрағасы және Султанбаев қайсар әбілекұлы қазақстан республикасы ішкі істер әкімшілік полиция комитеті төрағасының міндетін атқарушысы құрметті спекелер, алаңымызға қош келдіңіздер алғаш сөз кезегі ғани бектайұлы өзіңізде мархамат рахмет маржан баспасөз өкілдері әріптестер егемен елдің ертеңгі болар бүгін өркендерге жан жақты тәрбие беріп әлеуметтік тұрғыдан барынша қамтамасыз етіп толыққанды білім алуына жағдай жасау олардың құқықтары менен заңды мүдделерін қорғау қазақ елінің ұлттық саясатының ең басты бағыттарының бірегендігі белгілі мемлекет басшысы қасым Жумар тоқаев 22 жылды балалар жылы деп жариялай отырып балаларға ерекше назар аудару керек себебі олардың амандығы мемлекетіміздің жарқын болашағының сенімді кепілі бүгін жас ертеңгі елдің негізгі тірегі деп атап өткен болатын бүгінде жаңа туылған мен 17 жастың арасындағы алты бүтін оннан миллионнан аса бала елімізде тұрады олар халықтың шамамен 35 бес пайызын құрайды тәуелсіздік жылдары қазақстан балалардың құқығын қорғау жөніндегі 15 бес халықаралық құжат ратификацияланды оның алғашқысы бала құқықтары туралы конвенция екен сонымен қатар балалар мен жас өспірімдердің құқықтары мен кепілдіктерін реттейтін елуге жуық нормативтік құқықтық актілер қабылданды президенттің жиырма екінші жылды балалар жылы деп жариялау туралы жарлығының негізінде үкімет қаулысымен ағымдағы жылы іс шаралар жоспары қабылданған болатын жоспарда жеті бағыт бойынша 66 алты іс шара қамтылған осыған сәйкес өңірлік аудандық және қалалық жоспарлар бекітілді Балалар жылын 4 миллион 790 718 бала білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау, мәдениет және спорт салаларындағы түрлі шығармашылық, зияткерлік спорттық сауықтыру және әлеуметтік жалпалғанда алғанда 500 мүн түрлі ішшаралармен қамтылды. Жалпы балалар жылын іске асыруға 12 орталық, 20 жергілікті мемлекеттік орғын, 130 мемлекеттік үкіметтік емес, 20 мүн аса оқу қатысты. Балалар инфарқұрылымын жақсарту, аула алаңдарын дамыту және жаңа заманауи нысандар салу олардың әл ауқатын арттыруға бағытында елімізде биыл бір мың нысан ашылды оның ішінде отыз бүтін орынға төрт жүз елу сегіз мектепке дейінгі ұйым ашылса жыл басынан бері жүз елу үш мың оқушы орнына жаңа мектеп ашылды Мемлекет басшысының тұжырымдамасы менен 23-25 жылдары мектепке дейінгі үйімдарда 222 мүмінден астам жаңа орын ашу жоспарланса, 23 жылы соның 81 мың орын ашу белгіленіп отыр. 26 жылға дейін жайлы мектеп ұлттық жобасы шеңберінде 842 000 оқушы орынларын алған 401 мектепті пайдалануға беру жоспарлануда. Келесі 23 жылдың өзінде ұлттық жоба аясында 221 мектептің құрылысы басталып, 121 000 оқушы орындығына арналған 130 мектеп ашылмақ. Сонымен қатар 23 жылдан бастап, 29 жылға дейін 100 заманайы оқшылар сарайы, музыка және өнер мектептері, оқшылар үйлері, қосымша білім беру орталықтары, қала сұртындағы елі жаңа сауықтыру лагерлерінің құрылысын жүргізу жоспарланған. Республика бойынша 2006 жастағы балаларды қамту 89-да 4 пайызды, ал 3-6 жастағы балаларды қамту 984 құрап отыр жаңа модельге сай стандарт оқу жоспарлары және оқу бағдарламасы жаңартылып баланың құзыреттіліктерін дамытуға ерекше көңіл бөлініп отыр 23 жылға жылғы бірінші 40 -40 бастап барлық балабақшаларда халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын балалар жергілігі бюджет есебінен тегін тамақпен қамтамасыз етіледі Бұл алғаш рет 25 бес баланы оқу орындарына қауіпсіз тасымалдау үшін арнай мектеп автобустарының автопаркілі ауқымда түрде жаңартылуда әкімдіктер жаңа 515 мектеп автобустарын сатып алуда ағымдағы жылы аз қамтылған отбасы балаларына төленетін қаржы көлемін ұлғайтумен і мониптизациялауға қатысты қазақстан республикасы үкіметінің нөмірі алпыс төртінші қаулысына енгізілген өзгерістер нәтижесінде өткен жылмен салыстырғанда белгіленген қаржы екесегі есеге артып ата аналардың шоттарына аударылды осыған орай әлеуметтік қорғалмаған топтарға жататын отбасылардан шыққан 475 мыңнан астам бала керекті киім кешекпен және оқу құрал жабдықтарымен қамтамасыз етілді бүгінгі күні бірінші 11-ші сыныпта оқитын жекелеген санаттардағы 100% тегін ыстық тамақпен қамтылғандар саны 161294 балаға артты барлығы бүгінгі күні ыстық тамақпен ә, бұл категориядағы балалардың қамтылуы 442064 Ө, білім алушыларды қамтып отыр сонымен қатар бүгінгі күні бірінші төртінші сыныптың барлық оқушыларын бір реттік тегін ыстық тамақпен астана алматы шымкент қалалары атырау батыс қазақстан қарағанды павлодар ұлытау облыстары толықтай қамтып отыр ал ақмола маңғыстау облыстары бірінші сыныптың барлық оқушыларын бір реттік тегін, тегін тамақпен қамтыған бұл бағыттағы жұмыстар алдағы келесі жылдарда да жалғасын табатын болады дарынды балаларға қолдауға келетін болсақ ел президенті биылғы жылдан бастап халықаралық пәндік олимпиадада жеңімпаздарына бір жолға ақшалай сыйақы тағайындау туралы залға заңға қол қойды осы заңға сәйкес алтын медаль алған оқушылар мың жарым күміс медаль мың қола алға, ә, медаль алғандар 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшалай сыйақы тағайындалады осылайша алғаш рет әлемдік білім бәсекесінде топ жарған олимпиада жеңімпаздарына 73 миллион теңгеден астам қаржылай сыйлық табыс етілді сонымен қатар алғаш рет халықаралық ә, зияткерлік шығармашылық спорттық олимпиадалардың жүздеден аса жеңімпазы мен жүлдегерлеріне отандық жоғары оқу орындарында конкурстан қабылдау үшін ерекше гранттар белгіленді балалар жылында алғаш рет жас спортшыларымыздың халықаралық спорт жарыстарына қатысуына республикалық бюджеттен қаражат бөлініп оған 200ден аса бала қатысып қазақстандық команда франциядағы дүниежүзілік гимназияда 86 медаль жеңіп алып 70 елдің ішінде бразилия мен франциядан кейін үшінші орынды еленді. қазақстанда соңғы үш жылда 41 IT айт мектеп ашылды олар заманауи жабдықтармен және робототехника кабинеттерімен жабдықталған онда бүгінгі күні елу бес мың оқушы оқиды бұл былтырғы жылмен салыстырғанда үш мың оқушыға артқан мамандандырылған мектептердің саны 134 отыз төртке дейін өсті онда жетпіс екі мыңнан астам бала оқиды алғаш рет әлеуметтік осал топ оқушыларына қолдау мақсатында қабылданған министрлік бұйрығы негізінде мамандандырылған мектептерге он бес пайыздық квота бөлініп әлеуметтік осал отбасылардан шыққан төрт бала алғаш рет дарынды балаларға арналған жетпіс мектепте талантты балалармен қатар оқу мүмкіндігіне ие болды биылғы жылы балалардың бос уақытын ұйымдастыру бойынша 380 жүз сексен түрлі шығармашылық үйірмелер және спорттық іс шараларға тарту өткен жылмен жыл салыстырғанда 500 мыңға артып барлығы 2,9 миллион балаға қамтылды бүгінгі таңда еліміздегі 7220 білім мекемелеріндегі парламенттерде 513 мыңнан аса оқушылар өзін өз басқаруды дамытып мектеп басқаруға араласуда ағымдағы жылы мектеп және колледж оқушыларының коммуникация және командалық жұмыздағыларын дағдыларын қалыптастыру мақсатында білім мекемелерінде қосымша 915 дебаттық клуб ашылып оған 28 мыңнан аса бала тартылды бүгінде елімізде 6.727 дебат клубында 130 мыңнан аса оқушы қамтылған оқуға құштар мектеп республикалық жобасы аясында кітап қоры 3.7 миллион данаға ұлғайып оқырмандардың саны 213 мыңға артты еліміздегі 6.849 мектеп кітапханаларының материалдық техникалық жағдайлары жаңартылып 1.7 мың коворкинг орталықтары ашылды еліміздегі барлық білім беру ұйымдарында бала қорғау жобасының QR коды орналастырылып 24 7 те жеті режимінде бала қорғау веб сайты жұмыс істеуде оған келіп түскен үш бес мыңнан астам өтініштермен арнайы жұмыстар жүргізіліп оқушыларға және олардың ата аналарына тегін консультациялық көмек көрсетілді биылғы жылда колледждерге түскен балаларға республикалық бюджеттен 45 мың орынға грант бөлініп биылғы жылдың өзінде 70% бала тегін білім алуда бұл 25 бесінші жылға дейін колледждердегі білім алу толықтай жүз пайыз тегін грантпенен ғы, ғы, қамтылу көзделген жетім және ата анасының қалған балаларға ы ә, тиісті биылғы жылы республика бойынша жеті жүзге жуық жетім балалар пәтер алды қазақ қаз бен үйректің панасы көл жетім мен жесірдің панасы ел дейді қазақ жетімін жылатпаған халық осы орайда елімізде соңғы уақытта балалар үйлерінің саны азайып келе жатқанын атап өткен жөн ең басты қағида баланың отбасында өмір сүруі мен тәрбиелену құқығын қамтамасыз ету бүгінгі күні еліміздегі жиырма екі жетім және ата анасының қалған үш мың баланың үш бала 84 төрт ұйымда тәрбие алып жатса қалған он сегіз мың екі жүз тоқсан бала отбасында тәрбиеленуде бұл өз отбасында бала тәрбиелеуге ықылас білдірген ата аналар саны өз, санының өсуінің нәтижесі қазіргі кезде министрлік денсаулық жағдайына қарамастан барлық балаларды қабылдауға дайын болатын қосымша кәсіби қабылдаушы отбасыларды құру бойынша заңнамалық деңгейде жұмыс жүргізуде бүгінде білім беру ұйымдарында балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі министрліктің басты назарында балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жергілікті атқарушы органдардың жұмысында бірыңғай тәсілдерді қалыптастыруға бағытталған бірнеше заңнамалық актілерге маңызды өзгерістер енгізілді соның бірі алғаш рет қазақстан республикасының бала құқықтары туралы және білім туралы заңдарына биылғы жылдың мамыр айында ә, баланы жәбірлеу яғни буллинг ұғымы және баланы жәбірлеуден қорғау құқығы бекітіліп баланы жәбірлеудің алдын алу қағидалары қабылдануы екіншісі білім беру объектілерін терроризмге қарсы қорғауды ұйымдастыру жөніндегі бекітілген нұсқаулық нұсқаулық бойынша ірі қалалар білім беру мекемелерін бақылау камераларыменен бақылау өткізу турникет яғни дабыл түймелері және лицензиялы күзетпен қамтамасыз ету бағытында жұмыстар жүргізілуде мәселен ағымдағы жылдың көрсеткіші бойынша жиырмасыншы жылдармен салыстырғанда лицензиялы күзеті бар мектептер саны төрт есеге дабыл түймесі бар мектептер саны он екі есеге турникеттері бар мектептер саны төрт есеге артқан бұл жұмыстар жиырма үшінші жиырма бесінші жылдарға арналған балалардың әл ауқатын қамтамасыз ету мен құқықтарын қорғау жөніндегі кешенді жоспар аясында жалғасатын болады ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға түзету қолдауын көрсету саласында да берілетін қызметтердің сапасын арттыру мақсатында заңнамалық нормаларды енгізуге басымдық беріліп ПМПК ашу нормативі алпыс мыңнан елу мың балаға төмендетілді бұл өз кезегінде еліміздің барлық пнпк желісін 25 жылға дейін 34 пірлікке бірлікке арттыруға мүмкіндік береді биылдың өзінде жаңадан елімізде 6 пмпк ашылса келесі 23 жылы 15 пмпк ашылу көзделіп отыр балалар жылы аясында жүргізілген және алдағы уақыттарға жоспарланған жүйелі жұмыстардың тек негізгілеріне шолу жасалынды бала мемлекеттің басты байлығы қай елдің болмасын үргетасы жарқын болашағы ұрпағы екендігі белгілі сондықтан да еліміздегі әр баланың өмірін сақтап қалу және әр қайсының қолайлы өмір сүру мен дамуына яғни балалардың қала ахуалын жақсарту мен олардың құқтарының қорғалу бағытында оқу ағарту министрлігі бұдан былай да өз жұмысын кезең кезеңменен жүйелі түрде жалғастыра беретін болады қадірлі әріптестер алдағы келе жатқан жаңа 23 жыл жылменен барлықтарыңыз үшін жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер назар аударып тыңдағаны көп үшін... рахмет бұл жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық